ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымы сарбаздары жауынгерлік іс қимылдарға қатыспайды және содырлардың көзін жоюмен айналыспайды бұл туралы президент әкімшілігі басшысының бірінші орынбасары дәурен абаев мәлімдеді Бұл бітімгершілік миссияны ұжымдық жедел әрекет ету күштерін енгізумен шатастырмауға шақырды қадірлі отандастар біз баршаңыздың алматыда және еліміздің басқа да өңірлерінде болып жатқан жағдайға жақсы білеміз бүгінде қоғам көп сұрақты түсініп оған жауап алғысы келеді өкінішке қарай оқиғалардың бүкіл мән жайын дәл қазір жайып салу мүмкін емес өте көп ақпарат анықталып жатыр сондықтан тергеу органдары тексеріп растаған барлық мәліметті өздеріңізге дереу жеткізіп отырады бұл еліміздің барлық аймағында интернет жұмысын қалпына келтіру мәселесіне де қатысты өздеріңіз білетіндей алматы қаласында наразылықтар үшінші қантарда басталды ол басында бейбіт сипатта болды полиция мен ұлтық гвардия қару қолданған жоқ бірақ кейіннен бейбіт шеруге шыққандардың үнін бұрлық пен тәртіпсіздікке шақырған арандатушылардың даусы басып кетті топты қолына қару темір молотов коктейлін ұстаған бандиттер мен террористер бастап кетті бандалардың бір тобы тонауды бастады ал ұйымдасқан террористер қару дүкендеріне шабуылдап соққыға жығылған полиция мен әскерлердің арнайы қорғаныс құралдарын тартып алумен айналысты террористер кәсіби түрде қимылдаған ең алдымен олар қаланың әкімшілік ғимараттары мен алматыдағы телеарналардың офистерін басып алып қиратты орталық телевидение арқылы бірнеше рет тікелей эфирге шығуға тырысты шекара әскерлері көктөбедегі ғимаратты жасалған екі шабуылды тойтарды әуежай бірнеше ұшақ жедел түрде басып алынды басып алған барлық нысанда террористер баррикада мен блокпосттар орнатты полиция департаменті ғимаратына шабуыл жасалды террористер сапында арнайы винтовкасы бар мергендер болды бақылау камералары байланыс пен жіберуші құралдарды олар сындырды олар негізінен тәртіп сақтау органдары қызметкерлерін нысанға алған тіпті бір жас курсанттың басын кесіп алған оқиға тіркелді қазіргі уақытта 18 қызметкерлердің қайтыс болған дерегі белгілі басында террористтермен күреске күш жеткіліксіз болды бірнеше өңірде жағдай күрделі болғандықтан қосымша күш тарту қиындық туғызды ұлттық қауіпсіздік шарты ұйымы туралы одкб дейміз мынаны айтқым келеді ұйымға мүше елдердің бітімгершілік контингенті енгізілді бұл бітімгершілік миссиясы одкб әскерлері әскери қимылдарға қатыспайды террористерді жоюмен айналыспайды алтыншы қаңтарда қаланы тазарту операциясын әскери бөлігі қорғаныс министрлігінің әскери бөлігі арыстан арлан бүркіт бөлімшелері атқарды сонымен бірге ұйымның бітімгершілік миссиясы қорғау және күзету қызметін орындайды операция нәтижесінде қаланың барлық әкімшілік ғимараты террористтерден тазартылды Террористтер жойылды және ұсталды қазір олардың кім екені анықталуда олардың экстремистік ұйымдарға тиесілі болу мүмкіндігі де қарастырылып жатыр алматылықтардан қалада жүріп тұруды шектеуді сұраймыз қазір тығылып қалған бандыларды іздеу жұмыстары жүріп жатыр бүгінгі күні барлық өңірде тәртіп қалпына келтірілді жағдай қалыпқа түсті қайтыс болған жандардың туыстары мен жақындарын қайғырып көңіл айтамыз бәріңізді қазақстанды қалыпты өмірге бірлесіп қайтаруға шақырамын